Талдықорғанда заманауи студенттер жатақханасы пайдалануға берілді. 13 қабатты зәулім ғимаратта жастар үшін бәрі қарастырылған. Әрбір жатын бөлменің өзінің жуынатын бөлмесі дәретханасы бар. Асхана, кітапхана, демалыс орны, тіпті шағын кинотеатр, тегін интернет желісі де студенттер үшін жасалған. Жетісу жерінің орталығы Талдықорғанда бой көтерген нысанға облыстық бюджеттен 2,13 миллиард теңге бөлінген. 288 орындық жатақхананың әр бөлмесі 3 студентке лайықталған. Әр қайсына темір емес ағаш төсек берілген. Бөлмеде шкаф, столдан бөлек жуынатын жеке бөлмесі, дәретхана тағы бар. Ал балконға шыққан жастар әдемі жағажайдың көрінісін тамашалайды. Молодежь, у них энергии много же. Күштері көп, спортпен айналады. Ана жерде көлде, неде шомылады. В общем, все условия мы создаем. Поэтому жақсы оқып, жақсы маман боп, мынау елімізге, бәрі жерге, не халқымызға қызмет жасасын. Былтырғы жылы Америка Құрама Штаттарына Нью-Йорк қаласында біраз жоғары оқу орындарын көрген болатын. Сол кезде айтатыным, бұл студенттер үйі әлемдік стандарттарға сай және де ешқандай бір дамыған жоғары оқу орындарынан кемде кем түспейді. Заманауи жатақхана Ілияс Жансүгіров атындағы Жетісу мемлекеттік университетінің студенттеріне берілді. Бұл білім шаңырағында жалпы 6000-ға жуық студент білім алады. Оның 30% ауылдың жастары. 90% мен қамтып тұрбыз студенттерді, жатақхана мен осы ғимаратты облысына кімі, осы ардагерлер бәрі шешім қабылдап, осы студент жастарымызға осын бір жақсылап тұрып жасап, сиға тартсақ дұрыс болады деп. Өйткені бұл елбасының 5 әлеуметтік бастамасының 3-ші бағытының орындалуы болып жатыр. Сондықтан да біз енді осы рахметімізді айтамыз. Алматы облысында тағы 3 жатақхананың құрылысы жүріп жатыр. Оның екеуі Талдықорғанның медициналық және политехникалық колледжінің студенттеріне беріледі. Самал Қабышева, Атамекен бизнес арнасы, Алматы облысы.